Несколько лет назад я начала участвовать в дебатах от ЮЛМТ. Они проводят ежегодно гранд-турнир ЮЛМТ. И я несколько раз проходила в гранд-турнир, участвовала. И была долгое время подписана на сам фонд. И год назад они объявили о наборе детей на проект «Премия ЮЛМТ», и мы с друзьями записались. В течение почти года мы загружали все сертификаты, дипломы об участии в различных соревнованиях. Нам приходилось участвовать в куче соревнованиях, чтобы быть на высоких местах. В одном месяце я стала топом месяца, получила AirPods, так как загрузила порядка 50-60 сертификатов, в день участвовала по 2-3 соревнования, на выходных вообще дома не оставалось. Мне очень понравился лагерь ЮЛМТ 24 года. Я впервые была в лагере с такими всесторонними и активными ребятами. И когда мы впервые узнали, что вот вышел список, мы прошли, мы с моими подругами были очень счастливы, мы сразу купили билеты. С первого дня нас засыпали активностями, у нас были самые лучшие вожатые, куча мероприятий в день. Еще ЮЛМТ делал отдельную программу с крутыми аниматорами, с крутыми играми. У нас просто не было времени спать, мы все время играли, развивались. И в каждом отряде были просто суперские дети, кто дебатер, кто проектник, там ораторы. И с ними со всеми было очень интересно интегрировать, работать в команде, так как каждый из них как-то влаживал свою душу в наш проект. Все наши совместные мероприятия были очень интересны. Когда началась менторская часть, нас учили работать в проектах. У меня впервые была супер инициативная команда. Нас, получается, поделили по группам по 5 человек. Хоть мои подруги не были со мной в группе, у меня были совсем даже люди не с моего отряда, я никого из них не знала, но они были супер активны. Мы сразу начали брейнштормить идеи. Мы были топ-1 команды по активности. Пока там другие могли что-то не делать, может быть, я не знаю, но наша команда все время работала, все время отвечала в WhatsApp и что-то делала. Мне прям это очень сильно понравилось и запомнилось. Я до сих пор общаюсь со многими ребятами с этого лагеря, у нас есть группы в WhatsApp, мы скидываем друг другу активности, олимпиады и поддерживаем друг друга. Жалпы Фариза сыныптағы оқушылардың ішінде ең ерекшесі деп есептеймін. Жалпы Фариза негізінен Астана қаласынан емес, Ерейментау шағын ғана Ерейментау қаласынан болып келеді. Және де Фариза 1-ші және де 6-ші сыныпқа дейін қазақ сыныбында оқыған. 7-ші біздің Назарбаев зияткерлік мектебінде 7-ші сыныптан бастап орыс бөлімінде оқып келеді. Фариза біздің мектепке келген кезде жаңағы тілдік барьер секілді үлкен қиындықтар басынан кешірген оқушылардың бірі. Соған қарамастан осы қиындықтың барлығын бойынан өткіріп, олимпиадаларға, жобаларға, стартаптарға қатысып, өзін алдыңғы қатарлардан көрсете білген оқушыларының бірі. Фариза жалпы бізде оқу озаты және де ерекше аттестатқа үміткер оқушыларының бірі. ЮЛМТ қоры ұйымдастырған әртүрлі жобалар мен олимпиадаларға белсене қатысып, біздің қыздарымыз алғашқы 3-тікке кіріп, ақшалай сыйақы ұтып алған болатын. Одан бөлек Фариза әртүрлі халықаралық және де республикалық жобаларымыздан 1-ші орын алып келе жатқан оқушының бірі. Оның ішінде атап өтетін болсам, халықаралық деңгейде өткен Informatics Азия 2025 жобасында Фариза 1-ші орын иегері атанып, Алматы қаласында орналасқан АОС университетінің грант иегері атанды. С девочками мы выиграли 3-е место и грант в размере 500 тысяч тенге, который был равно поделен на нас 3. И это была очень сильная финансовая помощь моей семье. В этом году я в 11 классе, в следующем году я выпускаюсь, и мне нужно сдавать много различных языковых экзаменов. Это IELTS, это SAT. И чтобы сдать оба экзамена, нужно много денег. И я взяла эти деньги с гранта. По IELTS у меня вышло 7,5, а по SAT у меня 1460 из 1600. Это достаточно хороший результат, с которым я уже могу поступить в некоторые университеты. И
Если бы не грант ЮЛМТ, мне было бы очень сложно финансово их оплачивать. Поэтому мы были очень рады. ЮЛМТ фонды жалпы түрлі жобалар мен әртүрлі олимпиадаларды көп ұйымдастырады, және де ол біздің мектеп оқушыларына және де мектеп оқушыларымыздың ата-аналарына өте үлкен септігін тигізеді деп айтсам болады. Және біз ЮЛМТ осы қорының жобаларын, әртүрлі олимпиадаларын сайттардан немесе Инстаграм парақшаларынан қарап біліп отырамыз. Және де менің ойымша ЮЛМТ қорының ең үлкен басты көмегі ата-ана үшін алғашқы үштікте қаржылай сыйақыны жеңіп алған оқушылар бұл қаржыны тек қана білім саласына ғана жұмсай алады. Өздері әртүрлі стартап жобаларына немесе қазіргі таңдағы IELTS немесе SAT деген секілді халықаралық емтихандарды тапсыруға бұл өте үлкен қаржылай көмек болып есептелінеді. Және де осы ЮЛМТ қорына көп алдағы уақытта толағай табыстар мен тек қана жетістіктер тілеймін. Себебі бұл ата-ана үшін де, оқушы үшін де өте үлкен көмек әрі үлкен дәреже болып есептеледі. Я очень благодарна корпоративному фонду ЮЛМТ за такую помощь, за то, что они вообще делают такое для детей, понимают, что у них есть много вещей, которые нужно купить по учебе, оплачивать, и что благодаря моим кураторам, как куратор БТГОС в проекте, благодаря менеджерам проекта за их поддержку мы смогли выиграть 3-е место, и даже на протяжении сбора документов всего, они всем помогали, говорили, ничего страшного, вот не успели, вот это сделайте. Не во всех конкурсах и проектах есть такая поддержка со стороны работников администрации.